Израильде өткен парламенттік сайлауда дауыс беру бюллетендерінің 70% саналып бітті. Орталық сайлау комитетінің мәліметінше, биліктегі Ликуд партиясы 23%-дан астам дауыс жинап алда келеді. Премьер-министр Биньямин Нетаньяхудың партиясына әзірге Кнессеттен 30 мандат бұйырып отыр. Ал солшыл центристік сионистік лагерь блогы сайлаушылардың 19%-дан астам дауысын жинаған. Бұған дейінгі әлеуметтік сауалнама нәтижесі бұл екі партияның тең дауыс жинайтынын көрсеткенді. Ресми қорытынды әлі жарияланбаса да Нетаньяху жеңіске жеткенін мәлімдеп, оңшылармен коалициялық үкімет құру туралы келіссөздерді бастап кетті.